Bir tüyür toprak, bir tamşı kara su Kazakka kanatan Kazak'tın ey davası be. Kamşı öner tuğundısı, Сый сияпаттың төресі, ер жігіттің серігі, шаңырақтың киесі, батырдың қаруы. 19-шы ғасыр мен 20-шы ғасырдың басына дейін бұл билік құралы болған. Қамшы 3-4 таспадан басталып, 48 таспаға дейін өріледі. Мен сіздерге 8 өрім қамшыны көрсетейін, қалай жасалатын. Біздің технология бойынша. Таспаны, мынандай таспаны. Бұрынғы заманда қайыстан пышақпен тіліп жасаған. А біз болсақ қазір мындай жаңа технология бойынша былғарыдан жасаймыз. Неге десеңіз, қайыстан жасалған қамшыдан иісі шығып тұрады да. Сонда қазіргі заманда мынандай қамшыларды үйгеріліп қою үшін алады. Сондықтан біз мына иленген былғарыдан жасаймыз. Қайшымен кесеміз. Кейбіреулер пышақпен де кеседі. 8 өрім қылып кесем. Қамшының 4 өрім, 6 өрім, 8 өрім, 10 өрім, 12 өрім, 16 өрім, кейін 32 таспаға дейін келеді. Қамшылар тобылғыдан жасалатын андай. Еліктің сирағынан жасаймыз. Кейін қымбат қамшылар бар. Хандар, билер ұстаған, ол Тавишкиннің мүйізінен жасалады. Оның технологиясы өте қиын, оны Қазақстанның өзінде де бір ошақта қадам бар шығар, соны жасайтын басқа. Оны кез келген адам жасай алмайды. Қамшыны қару ретінде қолданған. Неге десеңіздер, қамшы әрқашанда өзіңмен бірге жүреді. Егер қажет болмаған жағдайда оны саптамай етіп киген, бұрынғы заманда соны етіктің қонышына тығып қойған. Мына тобылғыдан жасалған қамшы ол ер азаматтарға жігіттер ұстаған, еліктің сирағынан жасаған. Мұндайда бұрын қызы келіншектер ұстаған. Осындайдан 4 таспадан 2-ін тілемді, бір-біріне жабыстырамын. Сонда мынандай 8 өрім шығады. Мынаны қайыс, қайыстан тілінген. Қамшының негізгі бөліктері сабы, өрімі, алақаны және бүлдіргісі. Енді осыны арасына өзек салып өреміз. Бұрынғы заманда мына өзекті де өріп жасаған. Енді біз қазіргі кезде бұндайды ортасынан мынандай арқан жібереміз. Бұл бұрынғы замандағы өрімдер, сол 4 өрімнен басталады. 4 өрім, 6 өрім дейді. 6 өрім бұзау тіс. Көп сөйлемей аттан түсті, бұрынғы заманда сонда бір сөз болған екен, аталарымыз айтып отырады да. Сонда 6 өрім бұдыр-бұдыр болып шығады да, а тиген кезде кішкене қатты салмақпен тізеттігі болу керек, сол үшін 6 өрім біз 6 көп сөйлемей аттан түстейтін. Мен қазір 8 өрім өріп жатырмын. Қамшын енді өріп болдық, енді түйейік. Бұны қоқан түйіс дейді. Қамшын тарқалып кетпеу үшін бас жағын түйеді.
Atadan kalgan kol kurallarının biri, ulayşalığında tutunu uyumlarının biri, mal bakkan da, at mingen de, jauğa bargan da, daulaskan da, kolunda alıp jüretin. Kolunda mınanday kamşısı var, er azamat, kolunda kamşı turgan kezde iştekenden de korkkan emes. Üyge kirgen kezde esik jakka tastaydı, oñ jak bosagaga, sol jak bosagaga tastauga boladı. Sonan keyin kamşını keregenin basına ilip koyadı. Kazakta sarada kamşı deydi. Sonda mıstan, kümüstön, jetesinen, mına nemelerinin bärine osınday örödü. Biz buna adim boluu üçin алақан жасаймыз кейіннандай. Штамптар салып, асыл тастармен безендіріп, қамшылар әртүрлі болады. Арзаны, орташасы, қымбаты, әшекейіне байланысты. Бұрынғы заманда бұны мынандай үлкен алақан жасамай-ақ, бұлай жібере саған бұлай тұтасып кетіп. Ол енді қазір әдемілік үшін біз мынандай алақандар жасаймыз. Алақанды қайыстан жасалған бұрынғы заманда. Қазір бұны Бұлғардан да жасаймыз. Әдемілік үшін. Әр шебер өзінше жасайды. Әр шебердің өзіндік бір қолтаңбасы болады. Мысалы, көрмелерде қарап жүрген кезде, мысалы, қамшылар жатсам, мынау осындай есеннің қамшысы дейді, мынау мынандай шебердің қамшысы деп, соның әр шебердің өзінің қолтаңбасы болады кәдімгідей. Сабын дайындаймыз. Тобыл қамшының. Біз қазір тесіп жасаймыз, а бұрынғы заманда бұны бізбен тесіп, сонымен барып кеткен. А біз оны жаңа технология, біз мынандай тесіп аламыз да, ары қарай тіккенде бәрі жеңіл болады. Қамшыны халқымыз қасиетті деп санаған ғой. Қамшы үйде тобыл қамшы тұрған жерге жын шайтан жоламайды деп сондай ырымдар болған бабаларымызда. Содан кейін мына жас нәресте
бесікте жатқан шоршымасын деп оған бесігінің басына қамшы іліп қойған. Негізінен тобын құсапты қамшыны үйге қойып қойғанда үйге шайтан жоламайды дейді. Жын-жыбыр болмайды дейді. Баланы бесікке бөлегенде баланың бесігіне ұл баланың болсын, қыз баланың болсын, қыз баланың бесігінің басына қойған кезде ол жақсы әдемі болып бергесін. Тәртіпті болып бергесін, саналы болып бергесін, білімді болып бергесін деп басына қояды. Екінші жаңағы көзге көрінбейтін қара күштердің зиян зақтынан аман болсын деген ұрыммен қояды. Бұл балаларға батыр болсын, ер болсын, тамаша болсын, азамат болсын деп ұрық қояды. Ер баланың бесігіне олай да аяқ жағына бас жағы емес, аяқ жағына іліп қоятындай жағдай болады. Қыз баланың немесіне мұнда ілуге болмайды. Қыз баланың тек ғана көрпесінің астына, жастығының басына қоюға болады. Өмір деген қысқа қамшының сабындай ғана деп айтқан бабаларымыз. Жұбайы қайтыс болған азаматтарға қамшының сабы сынды деп ол кезде солай баламалап айтқан. Жолдасың қайтты дегендей. Біз енді сабын жасадық, мына тобылғыға кигіземіз. Неғұрлым тығыз көрсе, соғырлым дұрыс болады. Егер құда түсіп келген болса, қамшыны керегеге іліп кетеді екен өз қамшысын. Қонысынан алып, сонда бұл енді сіздермен біз енді құда болайық деген ниетті білдіреді екен. Егер ол үйдің қызы қаламаса, қамшыны қайтарып береді екен. Қаласа, қамшы сол жерде қалады, олар ары қарай құдалықтың рәсімін жүргізе береді екен. Үйге кірген адам қамшыны былай ұстап келсе, ол бір даумен келген бір. Бұрынғы уақытта көп болған ғой. Жер дауы дейді, жесір дауы дейді. Сондай бір нелермен келген адамдар осылай, даумен келген адамдар осылай ұстаған екен. Ал егер адамдар бір түйесі жоғалып, биесі жоғалып, жоқ іздеген адамдар қамшыны былай салбыратып, анауылға барып, жерде мынандай мал көрдіңдер ма деп, тағы басқа ауылға барып мал көрдіңдер, сонда ана адамның қандай мақсатпен келе жатқанын біліп отырған. Қамшыны барған кезде төрге алып шықпайды. Қамшыны төрге алып шыққанда жаңағы барымта, сырымта, дауға барған кезде, жесір дауына, жер дауына, ел дауына барған кезде қамшыны алып шығады. Бірақ қамшыны сүйретпейді. Қамшыны осылай мына ұстап, оң тізесінің астында басып отырады. Баяғыда батырларымыз, жаңағы шешендеріміз, көсемдеріміз дауласып отырған кезде, біріне бір қызарақтап қалған кезде қолы қамшыға кетіп бара жатқанда келіндер бастан үлкен болсаңда, астан үлкен емессіздер деп қымыз құя қойғанда жаңағы қолын қамшыдан алып біріне бір жаңа қымыз алыңыз, қымыз алыңыз деп отырады екен. Енді қамшының көп түрлері бар. Дөйір қамшы деген ол қару ретінде қолданған ол қамшыны. Дөйір қамшы деген мынандай тобылғыдан жасалады, қысқа болады сабы, бірақ тобылғы жуан болады, өрімінде жуан болады, 12 өрім. Түйген кезде басындағы түйінде, түйген кезде арасына қорғасын салып отырып түйеді, қоқан түйісті. Сонда қамшының ауыр болады, түйген кезде бұғанадан ұрса сындырып жібереді екен, самайдан ұрса адам талдырып тастайды екен. Егер мына тобықтан ұрса, адам аттан өзі ұшып кетеді. Қамшыгерлік деген болған. Мынау қамшының мына жағына дейін, осында мына жағына былай қорғасыннан, неменеден, темірден өрет Шаймұрат Қамза дейтін жазушының жазған қамшыгер дейтін шығармасы. Сонда жаңағы мешелді мынау ақпанның кезінде буралар жарайды ғой. Сонда аттың үстінен алып қоятын жаңа үлкен бура қуып келеді.
қуып келген кезде енді өзін құтқару үшін жаңа қамшымен басына тартқан. Сонда қылышпен шапқанда яғни бураның басы екі жаққа жарылып қалған дейді. Сонда елде дау болған, мен қамшымен ұрдым десе, жоқ, сен қылышпен шапқасың деп. Кейін содан кейін оны дәлелдеу үшін жаңа мешелді. Атан өгізді сойып терісін керіп тұрған кезде жаңа атпен шауып көп тартқанда соны түсірген екен. Міне мындай адамдарды қамшыгер дейді. Бүлдіргісін жасадық мұны. Бүлдіргіні мына аса мықты емес қып жасайды екен де, үзіліп кететін де қатты тарылған кезде. А егер ол үзіліп кетпейтін болса, кейде бір атқа ілініп қалып бір жері. Мұнда адамның қолын мертіктіріп жіберуі мүмкін дейді де, бүлдіргі деп аталған. Үзіліп кететін болғаннан кейін. Қатты салмақ түскенде. Досқа, әйелге, балаға, жақын адамдарына қамшы сілтеме дейді. Өйткені баланы қамшымен ұрсаң бағы қайтады. Әйелді қамшымен ұратын болсаң, оның жаңағы сағы сынады дейді. Досыңды қамшымен ұратын болсаң, өзіңнің жаңағы жолың бекітіледі дейді. Сондықтан қамшыны бет алды қолданбайтын болған. Қазақтың ырымдары қамшыға қатысты неше мыңдаған жетіп жатыр. Тобылық қамшы жасап шығардық. Оны бұны біз мельхиормен қазақтар қара күміс деп айтады. Безендірдік. Бұл енді ер азаматтардың ұстайтын қамшысы. Тобылық қамшы. Қамшының сабы термен қапталған қолға ұстайтын бөлігі, оған тесіліп өткізілген қайыс таспа бүлдіргі деп аталады. Қайыс я былғарыдан өрілген өрімі алақанға бүркеншек арқылы жез, мыс шегелермен бекітіледі.